қайырлы күн құрметті президиум құрметті әріптестер ә, мен бүгінгі баяндамам туа біткен катарактаның емдеу менеджментінің ерекшеліктері деп аталады ә, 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 туа біткен катаракта дегеніміз не бұл нәрестенің көз бұршағының бұлыңғырлануы пішіні мен көлемінің патологиялық өзгерісі болып табылады азия бойынша туа біткен катарактаның таралуы ол он мың жаңа туған балаға шаққанда төрт бүтін жүзден жиырма төрт болып келеді ал қазақстанда ол он мың жаңа туылған балаға бір де бірде сегіз болып табылады әртүрлі зерттеушілердің пікірінше туа біткен катаракта мүгедектіктің себебі ретінде 10 жиырма пайызға дейін жетеді этиология бойынша туа біткен катарактаның себептері ол ең көп таралған ол таксоплазма, қызамақ цитомегаловирус және герпес инфекциялары болып табылады осы жерде көріп тұрғандай отыз үш пайызға дейін одан кейінгі басты себеп ол тұқым қуалаушылық болып табылады 18 сегіз пайыз одан кейінгі көз алмасын туа біткен аномалиялары оған ол ППГС-ті, алдыңғы камераның дизгенезиясы және тағы сол сияқты туа біткен аномалиялар жатады одан кейінгі себеп ол көздегі әртүрлі басқа патологиялар яғни лоо синдромы коца және а, ерте шала туылған балалардың ретинопатиясы одан кейінгі себебі ол метаболитикалық болып табылады және де 25% жағдайда оның себебі белгісіз болып табылады неліктен туа біткен катаракта балаларда болатын Мен тақырыбымның өзектілігіне тоқтап кетсек ол қазіргі уақытта көз линзалар имплантациялау туа біткен катаракта еміде кеңінен қолданылады бірақ оған қарамастан әр әртүрлі балада мысалы біздің көз аурулары ғылыми зерттеу институтында жетпіс сегіз пайыз балада астигматизм қалдық астигматизм болады яғни бір бүтін оннан бес дейін қалдық астигматизм болады қарапайым сөзбен айтқанда операция жасалынады линза салынады бірақ қалдық астигматизм қайтсе қалады оған көзілдірік тағайындау тағайындалса да қалдық астигматизм жоғары көру өткірлігін бермейді сондықтан да қазіргі ә, заманда ә, ерсек адамдарда торикалық көз линзалар кеңінен бірақ бірақта балаларда яғни туа біткен катаракта жағдайында оның пайдалануы ә, туралы мәліметтер өте аз ә, біздің ә, зерттеудің мақсаты ол туа біткен катарактасы бар және де астигматизм бар балаларда торикалық көзішілік линзаларын имплантациялаудан кейінгі көру және рефракция нәтижелерін бағалау болып табылады материалдар мен әдістерге келіп тоқтасақ бұл ә, зерттеу бір орталықты бір жақты соқыр перспективті рандомизацияланған бақыланатын зерттеу болып табылады біздің қазақ көз аурулары институтында 21 жылдың маусымынан бастап 22 екінші жылдың желтоқсанына дейін балаларды жинадық және де одан кейін күту уақыт аралығы алты ай болып табылады іріктеу критериялары бойынша айқын көзге көрілетін туа біткен катаракта кем дегенде бір жарым қасаң қабық астигматизм бар болу керек және де баланың жасы кем дегенде алты жаста болу керек біздің зерттеудің нәтижелерін келіп тоқтататын болсақ бір жарым жылдың ішінде біз осы зерттеуге 37 баланы енгіздік рандомизациядан кейін сәйкесінше торика линзасы салынған тобына 18 бала кірді ал бақылау тобында яғни монофокалды линза салынған 19 бала кірді отаға дейінгі орташа көру өткірлігі мен астигматизм деңгейі былай айтқанда бір деңгейде болды мына жерде сіз екі қисық көріп тұрсыз біріншісі яғни ә, мына сол жағында тұрған ол көру өткірлігінің орташа көрсеткіштері оң жағында ол отаға дейінгі және отадан кейінгі астигматизм көр... көрсеткіштері болып табылады екі былай айтқанда екі диаграммада да сіз көріп тұрғандай отаға дейін көру өткірлік ә, торикалық және бақылау тобында бірдей денгейде болды. Яғни торикалық тобында ол ә, 7 пайыз құрады, ал бақылау тобында 5 пайыз құрады. Кейін ә, көріп тұрғаныздай 5 күн, 1 ай, 3 ай және 6 айдан кейінгі алысқа деген көрі өткірлігін яғни ә, көзілдірікпен, ә, көзілдірік тағайындағандағы көрі өткірлігін көріп тұрсы. Яғни торикалық көзілдірік линза салынғанда ол сексен пайызға дейін жетті ал бақылау тобында көзілдір киген күннің өзінде елу пайызға жетіп тұр ол орташа есеп ал астигматизм қарасаңыз қалдық астигматизм яғни бақылау тобында ол екі бүтін жүзден сексен төрт болды отаға дейін ал алты айдан кейін нөл бүтін жүзден елу үшке дейін жетті ал бақылау тобында яғни монофокалды линза салынған балаларда екі бүтін жүзден отыз үште яғни сол деңгейде қалды бұдан бұдан шығатын екінші сұрақ ә, бұған дейін осыған ұқсас зерттеулер шетелде жүргізілді ма деген яғни шетелде ашық пагмент жүйесі сәйкес бұған дейін үш зерттеу жүргізілген бірінші ол біздің индиядағы құрбыларымыз рам және оның а, жұмыстастары 2017 жылы осыған ұқсас зерттеу жүрген бірақ та бұл ретроспективті а, кейс контроль зерттеу болып табылады яғни олардың айтуынша 70 пайыздан жоғары көру өткірлігі торика линзадан кейін 36% алты балада ал бақылау тобында тек 10% пайыз балада яғни осында көріп тұрғандай торикадан кейін көру өткірлігі өте жоғары одан кейін үш жылдан кейін Васавада деген және оның топтам, топта, тобындағы адамдар жиырмасыншы жылы яғни америкада зерттеу жүргізілді бірақта бұл а, зерттеудің бір кемшілігі контр... бақылау тобы болмады қайтсе де олардың көрсеткіштері өте жақсы яғни сексен пайызға дейін баланың көру өткірлігі елу пайыздан асты и және де ең соңғысы ол япониядағы біздің әріптестер тачибана және оның топтағылары олардың а, зерттеулері Ө, бір ә, кемістігі кем, болып табылады олардың кішкене <клес> хирургиялық методикасы кішкене өзгеше болды яғни енді орысша захват линзы деп аталынады артқы капсулада кішігірім тесік жасайды соған қайырып линзаның ә, олардың зерттегенде ол линзаның тұрақтылығы болады та қайтсе де кішкене болса да көру өткірлігі жайлы мәліметтер берді бірақ та олардың нәтижесі бойынша көру өткірлігінде ешқандай былай айтқанда айырмашылық болмады ал біздің зерттеуде өзіңіз көріп тұрғандай 80 пайыздан жоғары көру өткірлігі торикалық тобында 66% алты пайыз балада болды ал бақылау тобында ешқай балада 80 пайыздан көру өткірлігі аспады ал елу пайыздан жоғары 100% пайыз балада болды торикалық тобында ал бақылау тобында қырық жеті дейін жетті қорытындылай келе біздің зерттеу нәтижелері бойынша торикалық көз ішілік линза имплантациясынан кейін қалдық астигматизм түзетуде онымен қатар көру өткірлігінін жоғары нәтижелерін алуда монофокальды көз ішілік линза имплантациясына қарағанда тиімділігін көрсетеді басқа сөзбен айтқанда астигматизм деңгейінің айтарлықтай төмендеуі және жоғары функционалдық нәтижеге қол жеткізуге мүмкіндік береді бұл балалардың өмір сүру сапасына баға жетпес әсерін тигізеді